Еркек дауысты әйелдің ісі болмас, қатын дауысты еркектің күші болмас. Бір қатын тамағымен тойғызар, бір қатын қабағымен тойғызар. Тоқал байқұс тоғына мәз, бәйбішенің жоғына мәз. Салақ қатынның етін құрт жейді, терісін ит жейді. Қартая келгенде қатын жақын болады, күшің басым болса, жатың жақын болады. Сараң қатын майын тығумен құртар, жаман қатын кірін сығумен жыртар. Інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар. Төркін десе қыз төзбейді, көкпек десе түйе төзбейді. Апасының киген тонын сіңлісі де киер. Қазаны басқаның қайғысы басқа. Ата баланың қорғаны. Енесі тепкен құлынның еті ауырмас. Қарындасқа бұрмағанның қары сынсын. Үй ішінен жау шықса, тұра қашып құтылмассың. Тұлпардың өз тұяғы өзіне дәрі. Сіз біз деген жылы сөз ағайынға жарасар. Ине өткен жерден жіп өтер. Атаның көңілі балада, баланың көңілі далада. Торғай жаңбыр жауса баласын қорғар, бұршақ жауса басын қорғар. Жылайын деген бала әкесінің сақалымен ойнайды. Бала ананың бауыр еті. Бала қадірін балалы болғанда білесің. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар. Бала бауыр етің. Сақау баланың тілін шешесі біледі. Балаң жаман болса, көрінгеннің мазағы. Балам, балам, баламның баласы жаным. Қарға баласын әппағым дер, кірпі баласын жұмсағым дер. Бойымдай бой табылса да, ойымдай ой табылмас. Иесін сыйлағанның итіне сүйек таста. Тіріде сыйласпаған, өліде жыласпайды. Танымас, танымасын сыйламас. Көңілдегі сырды көз білдіреді. Балаға пышақ бермесең бір жылар, берсең екі жылар. Ат болатын тай саяққа үйір, адам болатын бала қонаққа үйір. Ат болатын құлынның бауыры жазық келер, адам болар баланың маңдайы жазық келер. 30 ұлым болса да орны басқа. Немере етін жеп сүйегін берер. Бас екеу болмай, мал екеу болмас. Жылы-жылы сөйлесең, жылан інінен шығады. Жақсы әйел жаман еркекті ер қылады. Жаман еркек жақсы әйелді жер қылады. Жақсы таз басын жасырмайды. Жақсы әйел асын жасырмайды. Қалған көңіл шыққан жаммен семіреді. Шын жыласа соқыр көзден жас шығады. Аталастың аты озғанша ауылдастың тайы озсын. Ағайында өкпе барда кек жоқ.
Ағайын туған кімде жоқ, сыйласпаса одан жат жуық. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің, кімнің жақын алысын іс түскенде білерсің. Жыла суға көз жақсы, сыйла суға жат жақсы. Жылы-жылы сөйлесең, жылан інінен шығады. Қалған көңіл шыққан жанмен бірдей. Жаным десе жан семіреді. Келіні жақсының керегесі алтын. Адам болар жігіттің жары өзіне лайық. Керуен бастар жігіттің нары өзіне лайық. Егер жаттың тізесі басса, ағайыншыл болады.